Қазақстан мен Түркия қорғаныс саласындағы әріптестікті одан әрі нығайтпақ ниетте. Бүгін Анкарада еліміздің қорғаныс министрі Әділбек Жақсыбеков түркиялық әріптесі Исмет Илмазбен кездесті. Тараптар әскери және әскери техникалық, сондай-ақ әскери білім беру саласында екіжақты қарым-қатынасты одан әрі жандандырмақ. Қазақстан Түркияның қорғаныс саласындағы тәжірибесін үйренгісі келеді. Себебі түрік бауырлар халықаралық НАТО ұйымындағы әскери әлеуеті мықты елдердің бірі. Әділбек Жақсыбеков Түркияға ресми сапары барысында Асылсан әскери электроникалық өндіріс кешеніне, әлемге озық ұшу аппараттарымен танымал Тай компаниясына, сондай-ақ бірқатар әскери училищелерге барады. Түркия мен Қазақстанның қорғаныс саласындағы әріптестігі о бастан берік болған. Сіздердің армияларыңыз енді құрылып жатқанда алғашқы болып біз қолдау көрсеттік. Қазір еліміздегі ең беделді әскери оқу орындарында көптеген қазақ тәлімгерлері білім алады. Әскери өндіріс кешендерімізде мығым байланыс орнатқан. Біз енді бұл байланыстарды жаңа бір сатыға көтермекпіз.